бір жігіт былай деп жазыпты. Өзім қалада тұрам, әкем мен шешем ауылда тұрады, туған жерінде. Сол ауылда апайым бар. Біз өзі екі ақ баламыз. Апайым ол тұрмысқа шыққан бөлек тұрады дейді. Содан былтыр бірінен кейін бірі бір айдың ішінде әкемді шешемді қайтыс болып кетті дейді. Содан барып балалық парымызды орындап екеуін де жерледік. Кетерде жетісін бергеннен кейін мен апайым айттым, мына үй әкеміз, әке шешеміздің үйі мықты үй. Ауылдың ортасында тұр, аз дегенде 5 миллион 6 миллион тұрады. Содан кейін сатып ақшасын бөліп аламыз дедім. Апайым момын адам еді, мен айтқанымнан шықпайтын. Қара шаңырақ қой деп бірдеме деді. Мен оның сөзіне де көңіл аударған жоқпын. Сатқысы келем, сатамыз, содан ақшасын бөліп аламыз деп мәшінге отырып қалаға кеттім. Келгеннен кейін 1-2 айдан кейін естідім, апайым кіріп апты ана үйге, әке шешеден қалған қара шаңыраққа. Соны естіп өзім как раз ішіп жүрген кезім болатын. Арақтың кешір қойшы. Телефонмен звондап, аузыма келген айтып, боқтап, айғайлай бастадым. Айғайлап, неге кіресің рұқсатсыз? Не шық үйден, не болмаса 3 миллион ақшаны әкел деп айғайлап қоя салдым. Ол мен берем, ана ескі үйді сатам, ол ақшасын жинап, мен сенің ана ешкі құлақ алып тұрған ең кімге керек деп тыңдамай қоя салдым трубканы. Содан кейін өзім отпуск алып 1 айдан кейін ауылға тарттым. Барып не шығарам, не ақшасын алам деп. Келгенімді қайтайын масқара болдым. Келсем, апайым қайтыс болып кетті. Бәрі ауыл шулап жүр, үйде қыздар қаптап жүр. Не болғанын ұқпадым, есеңгіреп тұрып қалдым. Жездемнен сұрасам не болды деп. Не болған сол өзім де білмеймін. Апайың сенің ауырып жүр екен. Апайынан айырылып қалдық. Жаман ауырмен ауырғаны 1,5 жылдай болыпты. Оны мен білмеймін, ешкімге айтпапты. Қайта больницаға барғыштап жүреді қалаға. Химияға еш нәрсеге ақша болған жоқ, сол үшін мен саған айтқан жоқпын деп өзім өлер алдында 1-ақ күн қалғанда айтты маған. Осылай зарлатып кетті ғой бізді. Деп содан кейін міне, мұны саған бер деп берген аманаты, мына конверттің ішінде 3 миллион теңге ақша бар. Мына сенің доляң, және хат бар ішінде. Деп мен қолыма ұстатты. Мен қолым дірілдеп алып, басқа бабымға жүгіріп барып хатты алып оқи бастадым. Бауырым деп атымды атапты. Сен маған ренжіме, сені рұқсатсыз кірдім, қара шаңырақты қимадым. Өзімнің өсіп жеткен жерім ғой, әке шешемнің көзі ғой. Көзіме ыстық, қимадым сатуға. Одан кейін екінші, мына мен жаман ауырмен ауырам, өзім саған ақшаны апарып берейін деп едім. Мына азын-аулақ малды саттым, ескі үйді саттым, жинадым 3 миллион теңге сенің доляңды. Бірақ шамам келмейтін түрі бар. Нашарлап кеттім. Сені көре алсам көрдім, көре алмасам бауырым қош бол, осыған риза бол. Мына қара шаңырақта менің балаларым тұра берсін. Мына осы өзің сұраған ақшаны бердім. Қош бол бауырым деп қол қойыпты. Ешқандай маған деген жыл сөз жоқ. Ана жерде серіктеп отырып қалдым. Ішім бәрі күйіп кетті. Бір үлкен өкініш. Қайран апайым, кешір мені, қадірінде білмедім. Әкем де кетті, шешем де кетті, сен де кеттің. Мына дүниеде мен жалғыз қалдым ғой. Қу боқ дүниеге таласып, кешір мені деп сорамды ағызып жылап отырғанда, қанша отырған білмеймін, жезден келіп аяды ғой деймін. Қолтығымнан демеп көтергенде есімді бір-ақ жинадым. Осылай жігіттер, тірі кезімізде боқ дүниеге таласпай, қасымыздағы жақын адамдарымызды, туыс адамдарымызды бағалағанымыз дұрыс. Бүгін бармыз, ертең жоқпыз бәріміз.